Перуде жаңа дүниеге келген нәресте коронавирустан жазылып шықты. Бұл қуанышты жаңалықты елдің денсаулық сақтау министрлігі жариялады. Бір ай оқшауланып жатқан сәби енді туыстарымен қауышатын болды. Перу COVID-19 пандемиясынан ауыр зардап шеккен елдің бірі. 32 миллион халқы бары бұл мемлекетте 300 мыңнан астам адам вирус жұқтырып 13 мыңы қайтыс болды. 542 грамм салмағымен дүниеге келген еді. Қазір бір айға толды. Ол бізде коронавирус ауруына шалдыққан ең кішкентай сәби.